Ассаляму алейкум достар, сіздермен Айгүл Жасан, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге өте нәзік, жұмсақ, дәмді болып шығатын апельсин дәмі бар мак қосылған кекстің жасалу жолын көрсетемін. Менімен бірге болыңыздар. Ол үшін ең алдымен ыдысқа 3 жұмыртқаны саламыз. Оның үстіне секерді салып, екеуін жақсылап миксерлейміз. Және де достар, видеоның соңына дейін көріп, міндетті түрде мен каналыма тіркелуге ұмытпаңыздар. Сол кезде мен салған видеоларым ең алғашқы болып сіздерге көрінетін болады. Енді үстіне өсімдік майын және де айранды қосамыз. Айран менде қарапайым дүкеннің 2,5% айраны. Қайтадан жақсылап миксерлейміз. Кексқа қажетті барлық ингредиенттерді видеоға және де видеоның астында описаниеде міндетті түрде жазып кететін боламын. Барлық сұйық массаларды миксерлеп болғаннан кейін енді үстіне ұнды електен өткізіп қосамыз. Одан кейін қопсытқышты, апельсиннің қабығын және де макты қосамыз. Енді барлығын жақсылап венчиктің көмегімен араластырамыз. Апельсиннің қабығын өзіңіз керегіңізше қоссаңыз болады. Енді табамызға сары майды жағып, барлық дайын болған массамызды құйып, 180 градуста қызып тұрған пеште 25-30 минутқа беті қызарғанша пісіріп аламыз. Кекс өте дәмді, әдемі болып пісіп шығады. Сіздер де міндетті түрде дайындап көріңіздер. Мен бетін сгущенканың көмегімен безендірдім, ол міндетті емес. Олсыз да кекс өте дәмді болып шығады. Сіздер де міндетті түрде дайындап көріңіздер.